Бүгін Шымкентке Нұр Отан партиясының хатшысы Арман Қырықбаев арнайы келді. Сапар барысында Арман Оразбайұлы бастауыш партия ұйымдарының мүшелерімен кездесті. Жиында праймеризге дайындық барысы талқыланып, ондағы мақсат сөз болды. Қаламызға келген партия хатшысы алдымен Тұран бастауыш партия ұйымының мүшелерімен бас қосты. Елімізде алғаш рет өткел тұрған праймериз 2020 жобасының мән маңызын сөз еткен Арман Қырықбаев барлығы да әділ өту керектігін баса айтты. Егер біз шын мәнде елімізде шынайы халықтың қамын ойлайтын депутаттар сайлансын десек, ертең әкімдікпен дұрыстап сөйлесе алатын, ешкіммен жаңа жеңішінен жалғасқан дейді ғой қазақ айтады, ондай жоқ адамдар келетін дейтін болсақ, онда халықтың өзі сайлау керек шынында да. Ол ешкімнің қысауына, біреуді жаңағы көпе көрінеу қиянат жасауына жол бере алмаймыз. Соны айту үшін келдік мен. Ал белгілі саясаттанушы Ерлан Саировтың айтуынша, праймеризге үміткерлердің басым бөлігі жастар болуы да тектен тек емес. Ол қазір халыққа қажет дүние. Ұрпақтар сабақтастығы үшін тиімді тәсіл. Қазақстанда 210 мәслихат бар екен. Сол 210 мәслихатта 3335 депутат бар екен. Соның 2% ғана жастар бүгінгі таңда. Енді бұл аймақтарда ұрпақтар сабақтастығы тоқтап қалды деген сөз. Мүлдемге жүрмейді. Міне осыны бұзу керек. Сондықтан міне сіздер егер партияның мүшесі болсаңыздар, егер осы партия елдің шынайы авангарды болсын десеңіздер, онда осы праймеризді әділ және шынайы өткізуіне сіздер өздеріңіз үлес қосуларыңыз керек. Сондай ақ партия мүшелері дауыс беру учаскелерінің дайындық барысымен танысты. Сапар соңы жастар отанға бағдарламасын талқылау мақсатында қаламыздың белсенді жастарымен жүздесумен аяқталды. Перизат Ортай, Али Малек, Ербол Мақашев, жаңалықтар.